Ас содасы мен лимон. Бір қарағанда классикалық болып көрінетін бұл екі ингредиент сиқырлы және емдік комбинацияны құралады деп кім ойлаған? Дегенмен ол алғаш рет ашылғаннан бері оның артықшылықтары көбейе берді. Табиғи әдістерді қолдану арқылы өзіңізге күтім жасауды ұнататын болсаңыз, бүгін мен сізді ас содасы мен лимон қоспасының көптеген артықшылықтарын білуге шақырамын. Достар, видеоны соңына дейін көрмес бұрын каналға тіркеліп лайк пен қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Және осы видеоны өзіңізде бар барша әлеуметтік желілерге таратып жіберуді өтінеміз. Ацидозды емдеуге арналған керемет қоспа. Ас содасы мен лимонды біріктіру ацидозбен күресуге қабілетті сілтілі ерітінді алуға мүмкіндік береді. Егер сіз оны әлі білмесеңіз, ацидоз бұл организмде қышқылдың артық өндірілуінен немесе бүйрек функциясының бұзылуынан болатын ауру. Бүйректер бұдан былай қышқылды денеден шығара алмайды. Бұл ғажайып қоспаны жұту арқылы бүйректеріңіз қалыпты жұмысын қалпына келтіреді және сонымен бірге денеде қышқылдарды дұрыс жоюға көмектеседі. Бұл сусын майды кетіруге де көмектеседі. Бас ауруын тыныштандырыңыз. Екінші жағынан лимон ас содасының комбинациясы тынымсыз мигренді жеңілдетуге көмектеседі. Ал ас содасы сияқты лимонның тыныштандыратын қасиеті бар. Бұл қоспаны аш қарынға бір стақан ішу арқылы сіз бас ауруымен қоштаса аласыз. С дәруменінің үлесі арқасында лимон күні бойы сергек жүруге көмектеседі. Лимондағы қышқыл туралы алаңдайсыз ба? Сізде қорқыныш болмау керек. Өйткені сода лимонның тек пайдалы әрекеттерін сақтау үшін қолайсыздықты азайтады. Бауырды тазарту үшін. Жалпы ереже бойынша лимон суы көп майы бар немесе балық бар тағамдарды тұтынғаннан кейін қабылданады. Бұл олардың ас қорытуын жеңілдету үшін. Бұл жолы мен ағзаны тазартатын ем ретінде ас содасы қосылған лимон суын ұсынамын. Шешім бауырды және оның дұрыс жұмыс істеуіне кедергі келтіретін барлық токсиндерден тазартуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар бұл қоспаның көмегімен сіз денеңізге С дәрумені, калий, сонымен қатар антиоксиданттар мен жақсырақ қамтамасыз етесіз. Олардың әрекеті денеге және жалпы денсаулыққа пайдалы. Холестеринді жою үшін тамаша шешім. Міне, жаман холестеринмен күресудің тағы бір табиғи құралы. Ас содасы мен лимонның үйлесімі шын мәнінде денедегі жаман холестеринді реттеуге көмектеседі. Бұл сонымен бірге жүрек қан тамырларының денсаулығына ықпал етеді. Тамаша ас қорыту процесі үшін. Егер сіз жиі кебулер немесе газдар болса, күнделікті қабылданатын аз мөлшердегі ас содасымен араластырылған бір стақан лимон шырыны одан тез айырылуға көмектесетінін біліңіз. Ас содасы асқазан қабырғаларын тітіркендіретін қышқылдар мен газдардың жиналуын тоқтатуға көмектеседі. Ал лимон шырыны жақсы ас қорытудан пайда алу үшін ішек транзитіне ықпал етеді. Қатерлі ісікке қарсы шаралар. Көптеген адамдар ас содасы мен лимонды ісікке қарсы қасиеттерге жатқызады. Алайда бұл дұрыс шешім емес. Сізге айтарым, лимон антиоксиданттардың жоғары мөлшерін қамтитын сілтілі тағам. Бұл сымбаттылықты сақтауға, сонымен қатар денсаулығыңызды сақтауға мүмкіндік береді. Өз кезегінде ас содасы pH реттегішінің бір түрі болып табылады. Ас содасы мен лимонға арналған құралды дайындау әдістері. Лимон мен ас содасының комбинациясын дайындау үшін ерітіндінің әсерін оңтайландыру үшін жақсы доза қажет. Міне, қалай жалғастыру керек? Жарты литр бұлақ суы немесе минералды суды алыңыз. Оған бір шай қасық сода қосыңыз. Жарты лимон шырынын құйыңыз. Барлығын араластырып, таңертең аш қарынға ішіңіз. Есіңізде болсын, бұл ерітіндіні еш жағдайда асқазан тоқ болған кезде жұтуға болмайды. Себебі бұл ас қорытудың дұрыс жүруіне әсер етуі мүмкін. Әрқашан таңертең оянғанда және 2 апта қатарынан тамақтану арасында қабылдаңыз. Содан кейін келесі 2 апта бойы емдеуді тоқтатыңыз. Жақсы себеппен бұл қоспаны теріс пайдалану алкалозды тудыруы мүмкін. Тағы бір ұсыныс. Егер гастритпен ауыратын болсаңыз, бұл қоспаны ішпегеніңіз дұрыс.
Сондай-ақ көп мөлшерде сода қабылдауын ескере отырып, шешім жүрек проблемалары бар және қан қысымы жоғары адамдарға ұсынылмайды. Лимонның ас соты сияқты сілтілендіруші және антиоксиданттық қасиеттері бар. Сондай-ақ минералдарға, ферменттерге және витаминдерге бай. Ағзаға көптеген жағымды әсер ететінін еске салғым келеді. Осылайша олардың біріктіру арқылы олардың әрекеттерін 10 есе арттырады. Осы ғажайып емге қатысты сұрақтарыңыз болса, барлық пікірлеріңізді жіберіңіздер. Достар, видеоны соңына дейін көрген болсаңыздар, каналға тіркеліп, лайк пен қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Және осы видеоны өзіңізде бар барша әлеуметтік желілерге таратып жіберуді өтінеміз. Қазақша арнаның дамуына өз үлестеріңізді қосып кетіңіздер.